сәлеметсіңдер ме студенттер, бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы натюрморт тақырыбына композиция құрастыру. Сабағымыздың мақсаты натюрморт тақырыбына композиция құрастыру бойынша білімдерін тереңдету мен жинақтау. Бүгінгі біздің сабағымызға атрей, карандаш, бұршақ, өшіргіш, гуаш бояуы немесе акварель, су құйғыш ыдыс, қылқалам және де палитра керек. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы натюрморт болғандықтан натюрмортқа тоқтала өтсек. Натюрморт дегеніміз француз тілінен алынғанда өлі табиғат деген мағынаны білдіреді. Бейнелеу өнерінің жанрының бірі. Қоршаған ортадағы бір құрылымға топтастырылған түрлі тұрмыстық заттар мен жеміс-жидектерді, өсімдіктер, тағамдарды бейнелеу. Бейнелеу өнерінің басқа да түрлеріне қарағанда натюрморт суретшіден өзі кескіндейтін нәрсені табиғи қалпында және де дәлме-дәл нәзік жеткізуді талап етеді. Бүгінгі біздің тапсырмамыз А3 форматқа натюрмортты орналастыру. Ең алдымен біз А3 форматымызды алып компоновка жасаймыз. Яғни болашақтағы натюрморттың алдын ала орындарын тауып аламыз. Форматымыздың оң жақ, не болмаса сол жақ қуысына кетіп қалмас үшін ең алдымен болжамдап болашақта болатын натюрмортымызды, құмырамызды орналастырып аламыз. Құмыраны салған кезде ортасынан тік сызық сызып, мойнын, белін және де аяқ жағын бірдей қып өлшеп сызамыз. Сол кезде біздің құмырамыз өз қалпында орналасады қағаз бетіне. Және де қағаз бетіне натюрмортымызды орналастырып, орындарын тауып болғаннан кейін натюрмортымызды түспен орындаймыз. Мен бүгін гуашты алып отырмын. Гуаш ол бізде суды аса қатты талап етпейді, акварель сияқты емес, қағаз бетіне тығыз түседі. Және де гуаш бояуын түстерді шатастырып, не болмаса бүлдіріп алған жағдайда оны түзету өте оңай. Бірін үстіне бірін жаға берсек болады. Бізде акварель сияқты мөлдірлікті және де суды қатты талап етпейді. Гуашпен жұмыс жасаған кезде түстерге ізденіс жұмыстарын жүргіземіз. Ол кезде бізге көмекке палитра келеді. Палитра арқылы түстерді бір-біріне қосып отырып, әртүрлі түстерді іздейміз. Жылы және де суық түстерді. Натюрмортымызды бояғанда ең алдымен қараңғы көлеңке жерлерінен бастаймыз. Содан кейін жарық жерлеріне көшеміз. Гуашпен жұмыс жасаған кезде қорықпай үсті үстіне баса берсек болады. Себебі гуаш қағазға тығыз жағылатын болғандықтан оның үстіндегі түстер қанық көрінеді. Және де ізденіс түстерін жұмыстарын жүргізуге тағы да ұмытпаймыз. Хроматикалық түстермен жұмыс жасаған кезде жылы және де суық түстерді пайдаланамыз.
Студенттер, сендерге үйге тапсырма. Натюрмортымызды түспен орында болсақ, оны енді столдың үстінде орналасқанын көрсету үшін біз натюрморттың жарық көлеңкесін түсіруіміз керекпіз. Яғни құмыраның, алманың жарық көлеңкесін түсіруіміз керекпіз. Құмыраның қараңғы жағына суық түстерді, жарық жағына жылы түстерді қолданамыз. Және де ең соңында құмыраға блик. Яғни жарықтың ең көп түсіп тұрған жерін белгілеуді ұмытпаймыз. Сол кезде біздің натюрмортымыз көлемді әрі қанық болып шығады.